Елімізде орташа айлық мөлшер өсті. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сенсек, тек ақпандағана қазақстандықтардың орташа жалақысы 223213 теңгеге жетіпті. Ал қаңтарда бұл көрсеткіш небәрі 115684 теңге болған екен. Жалақы статистикасы тек дәрігерлер мен мұғалімдердің есебінен ғана артқан сыңайлы. Өйткені басқа салаларда табыс көлемі керісінше 8%-ға төмендеп кеткен. Ал карантинде біресе ашылып, біресе жабылған кәсіпкерлердің табысын маман назарға да алмаған. Осылайша медицина саласында орташа жалақы 23%-ға жоғарлаған, ал білім беру саласындағылар 18%-ға көбірек айлық алса, мемлекеттік басқару қызметкерлерінің әлеуеті 11,3%-ға артқан. Елімізде орташа айлықпен бірге азық-түлік бағасы да өсті. Тек ақпандағана тамақтың құны бақандай 10,13%-ға көтерілген. Әнеміне электр қуаты да қымбаттағалы жатыр. Кешелі бері жанар жағармайдың бағасы да аспандап барады.